Қайлығеш қадырлы көрермен, ұлттық арнаның ақпарат қызметі республикалық референдумға байланысты тікелей эфирдегі жұмысын жалғастырады. Студияда мен Шерхан Жамбыл және Сурда аудармада Шырын Жанғабылым. Сонымен АЭС салу бойынша республикалық референдумда дауыс беру аяқталды. Бір сағат бұрын елдегі барлық учаске жабылды. Сағат 20:00-де дауыстарды санау басталды. Орталық референдум комиссиясы 18:00-дегі дерегі бойынша елдегі дауыс беруге құқылы 12 миллионнан астам адамның 62%-ға жоғы өз таңдауын жасаған. Қоғамдық науқанның нәтижесі дауыс берген күннен бастап 7 күн ішінде жарияланады. Еске салсақ, бүгін таңғы сағат 7:00-ден кешкі 8-ге дейін ел көлемінде 10323 учаске жұмыс істеді. Ал Қазақстан аумағынан тыс 74 референдум учаскесі құрылып, отандастарымыз әлемнің 59 елінде таңдауын жасады. Сегодня в 20:00. Сағат 20:00-де референдум учаскесінің есігі жабылды. Алдымен пайдаланылмаған бюллетендер саналады. Сосын барып халықтың дауысын санаймыз. Заң бойынша қолданылмаған бюллетендер утилизацияға жіберіледі. Ал саналған дауыстарды орталық сайлау комиссиясына апарамыз. Дауыс беріп, өз таңдауын жасайым деген адамға референдум учаскелерінде барлық жағдай жасалды. Мұнайшылар мен кеншілер де алғашқы қоғамдық мәні зор оқиғадан тыс қалмады. Павлодар облысында өндірістік сала жұмысшылары ерекше белсенді болды. Ақсу ферроқорытпа зауытындағы 6000-нан аса жұмысшының дені таңғы ауысымға дейін таңдау жасады. Ал түнгі жұмыстан шыққан немесе кәсіпорынға түс ауа баратын жұмысшыларға арнайы автобустар ұйымдастырылды. Дмитрий Головянко металлургия саласына енді келген маман, ол зауыттағы жастар кеңесінің мүшесі. Сегодня я пришел голосовать первый свой раз. Мен алғаш рет дауыс бердім. Өзім үшін маңызды болғандықтан осы референдумға келдім. Себебі елдің болашағы үшін таңдау жасадым. Өз үлесімді қостым деп мақтанышпен айталам. Маңғыстауда таңғы 6-дан бері жұмыста жүрген еңбеккерлердің бірі қоғамдық көлік жүргізушілері. Облыс бойынша 190 автобус жолаушыларды тасымалдауда, соның 80-і Ақтау қаласында. Жұмыстағы жүргізушілердің референдумға барып, дауыс беру үшін оларды ауысымдық жүргізушілер алмастырды. Қоғамдық көлік жүргізушісін 3-ші жылға қарады, уже 3-ші жыл болып барады. Енді мына референдумға дауыс беру келдік, дауысымызды бердік. Енді сол қайтадан барып жаңағы дауыс беретіндер дауыстамыз, жүргізушілерді бәрін. Теңіз кенорының жұмысшылары 7 дауыс беру пунктінде өз таңдауларын жасады. Жылой аудандық аумақтық комиссиясының мәліметінше теңіз кенішінде 10000-ға жоқ жұмысшы дауыс берген. Айгөз Оралбайқызы, Зүлбай Нұрбай, Қазақстан ұлттық арнасы, Маңғыстау облысы. Елордада мүгедектігі бар 36000 адам тұрады, оның 21000-нан астамы дауыс беру құқығына ие. Референдум учаскелерінде ерекше қажеттілігі бар азаматтар үшін барлық жағдай қарастырылған. Мүмкіндігі шектеулі адамдар тіркелген учаскелерде арбаға таңылғандар үшін пандустар, көруі нашар жандар үшін арнайы бедерлі жолақ бюллетендерді өз бетінше толтыруға мүмкіндік беретін трафарет және жеке көмекшілер тартылған. Біздің жаңа 165-ші учаскемізде мүмкіндігі шектеулі азаматтарымыз таңертең сол 10-нан кейін 3 кісі болып келді. Биыл ол кісілерге жылда үйлеріне баратын едік, биыл өздері келеміз деп өтініш білдірді. Сол үшін риза болдық ол кісілерге, келіп осы жерде өздерінің арнайы орны бар. Волонтерларымыз бар, солармен есікке дейін жаңа пандуспен арнайы жолмен сөйтіп шығарып қысалдық. Қазақстандағы учаскелер жабылып, комиссиялар дауыстарды санап жатса, ақшта дауыс берудің нағыз қызған шағы Сан-Франциско қаласында тіпті учаскелердің ашылғанына бір сағат қана болды. Меншікті тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы толып тұрады. Ақштың үш қаласында дауыс беру учаскелері жұмыс істеп тұр. Екі елдің арасында кемі 9 сағат уақыт айырмашылығы бар. Ел астанасы Вашингтон мен қазақтар көп шоғырланған Нью-Йоркте қазір түскі 12. Сондықтан дауыс беру белсенділігі артқан кез. Десе де осы кезге дейін ондаған адам өз таңдауларын жасап үлгерді. Солардың қатарында Диляра Мұхамедиярова ең жас дауыс беруші болды. 18-ге енді толған қазақ қызы алғаш рет азаматтық борышын өтеді. Жалпы Америка төрінде дауыс берген қазақстандықтар ел үшін тағдыр шешті мәселе көтеріліп жатқанда бейтарап қала алмадық дейді. Бұл жерде Қазақстанның бүгінгі күнгі болашағы емес, ертеңгі біздің балашаға, немере, шөберелерінде болашағы шешіліп атқан жағдай болып атқаннан кейін сыртта қалуға менің патриоттық сана сезім мені осында алып келуге мәжбүрледі. Сондықтан келіп өзім дауысымды бердім.
Іргелі мәселелерді ел талқысына салып, ақылдаса отырып шешу демократиялық мемлекеттің жолы. Сондықтан дауыс берушілердің пікірінше референдум келісіп пішкен тоң келте болмас дейтін қазақы дәстүрдің жалғасы. Айта кетейік, Астанамен арада 12 сағат уақыт айырмашылығы бар. Американың Сан-Франциско қаласындағы сайлау учаскесі әлем бойынша ең соңғы болып жабылады. Жалғас Әдебекұлы, Вашингтон, ақш. Ал Еуропа елдеріндегі референдум учаскелерінің жабылуына 2 сағат қалды. Соңғы сағаттарда Бельгиядағы қазақстандықтар белсене дауыс беріп жатыр. Референдум учаскесі Брюссель қаласындағы Қазақстан елшілігінің ғимаратында орналасқан. Қазір сол жерден тілшіміз Нұрсұлу Қасым бізбен тікелей байланысқа шықты. Нұрсұлу, Бельгиядағы отандастарымыздың көңіл күйі қалай? Бельгиядағы отандастарымыздың көңіл күйі көтеріңкі, өйткені әдетте жаңбырдан жер құрғамай үнемі түнеріп тұратын Брюссельдің аспаны шайдай ашық. Жерлестеріміз референдум учаскесі ашылған таңғы сағат 7-ден бері белсенділік танытып жатыр. Олар Брюссельден 100-200 шақырым жердегі қалалардан және көршілес Люксембург мемлекетінен келіп жатыр. Жастар өте белсенді. Сұхбатты бірге тамашалайық. Мен 18 жасқа толып осы жерге бірінші рет дауыс беруге келіп жатырмын. Және де осы елде мен бизнес инженер мамандығында Кейлеу университетінде оқып жатырмын. Сол факультеттен мамандығынан алған білімді осы жерге келіп, Қазақстанның болашақтағы дамуына қосқым келіп тұр. Референдумға қатысу менің ойымша әр азаматтың борышы. Шетелде де қырда да жүрсек те әрқашанда елдіктің мәселелері шешіліп жатқанда жұмыла көтеріп әр Қазақстанның азаматы осындай қазағымыздың сыртта жүрген сырттағы осы ордаларына келіп өз дауысын беруі абзал. Бельгиядағы елшілік референдумға келген қандастарымызға арнап мол дастархан жайған, елді сағынған жерлестеріміз ұлттық тағамдардан дәм татып мәре сәре болып жатыр. Жалпы бүгін осы жерде дауыс беруге 200-ге жуық адам тіркелген. Олар референдум учаскесі жабылғанша өз таңдауын жасап үлгереді деген сенімдеміз. Студия. Рахмет, Нұрсұлу. Республикалық референдум демократиялық елдерге тән көрініс. Мақсат халықтың пікірін білу, көзқарасымен келісу, дауыс беру учаскелеріне ағылған жұрттың қарасы елімізде саяси белсенділіктің артқанының дәлелі, дейді сарапшылар. Қоғам үшін маңызды идеяны референдум түрінде таңдауға өздерінің де мына сайлаушылармен бірге жан-жақты жағдай қолдаушыларын да шақырған болатын. Сондықтан бүгінгі референдумның бұл артықшылығы деп айтсақ болады, алдағы өзекті мәселеге өзіміздің ой көзқарасымызды тоғыстырып жатырмыз. Демократиялық елдерде осындай референдум арқылы халық өзінің көзқарасын білдіріп, мемлекеттің дамуына, мемлекеттік басқаруға, шешімдер қабылдауға өз құқығын қолдана отырып, қоғам болып өзінің пікірін білдіріп отырады. Қазіргі таңда да біздің елімізде осындай референдумның өтіп отырғандығы жаңа саяси мәдениеттің, демократиялық құндылықтардың орнығып келе жатқандығының бір көрінісі. Референдумда заң бұзушылық болған жоқ. Түркі мемлекеттер ұйымының миссия басшысы Сади Джафаров осылай деді. Ұйым 10-нан астам дауыс беру учаскелерінің жұмысын қадағалаған. Байқау жұмыстары әлі де жалғаспақ. 17 дауыс беру учаскесінде болдық. Референдум ашық жүргізіліп жатыр. Ешқандай заң бұзушылық тіркелген жоқ. Байқауды жалғастырамыз. Ертеңгі брифингте оның толық қорытындысын ұсынамыз. Тақырып жөнінде кеңірек сұхбаттасу үшін студиямызға арнайы мейманымызды шақырып отырмыз. Қош келдіңіз, саясаттанушы Жанерке Қайратқызы. Қош келдіңіз. Бүгін енді референдум өтті. Жалпы осы қоғамдық науқанға қандай баға берер едіңіз саясаттанушы ретінде? Жалпы енді өзімде барып дауыс беріп қайттым. Ұйымдастыру деңгейі өте жоғары деңгейде, әдеттегідей. Өйткені бізде референдум ұйымдастырудан тәжірибеміз мол, және жаңа барлық тәртіп сақталуда, бақылаушыларды бақылау отыр орнында. Сол себепті менің жеке пікірім, көңілім өте толды. Сонымен қатар енді мәселен шетелде жүрген қызмет бабымен, басқа да себептермен, мысалы оқуда жүрген, шалғайда жүрген отандастарымызға жаңа дауыс беру барлық мүмкіндіктер жасалған. Ол кішігірім бір тойда болып жатыр бір жағынан. Өйткені жаңа өзінің отанын сағынып жүрген азаматтарға бұл бір үлкен іс шара деп ойлаймын. Тек қана жаңағы дауыс беріп қана қоймай, сонымен қатар отанына деген сағынышын басуға бір мүмкіндік сияқты. Шалғайда болғанымен мемлекетте жаңа орын алып жатқан
үлкен шешімдерге өз үлесін қосу. Шетел демекші, референдум ең жиі өтетін мемлекеттердің бұл бірі, ол Швейцария, Еуропаның төрінде орналасқан. 1848 жылдан бері бұл елде 500-ден аса референдум өткен екен. Расында бұндай сан әлемде бірде бір мемлекетте әзірге жоқ. Жалпы, сіздің ойыңызша, қандай мәселелерді міндетті түрде осындай референдумдарға шығарып, жалпы халықтың пікірі арқылы шешу керек деп ойлайсыз? Жалпы енді біздің ата заңымызға қарайтын болсақ, біз өзімізді зайырлы, құқықтық және демократиялық мемлекет деп танимыз. Және ата заңның сол екінші бабына сәйкес, біз мемлекеттің болашағы үшін аса жаңағы маңызы бар мәселелерді демократиялық жолмен, соның ішінде жаңағы референдум арқылы немесе парламентте дауыс беру арқылы шешеміз деп жаңағы өзіміз белгілеген едік. Конституциямыз бұл біздің былай айтқанда қоғамдық келісім шартымыз. Бүгінгі жаңа референдумның өтіп жатқаны, біз сол өзіміз қабылдаған қоғамдық келісім шарттың аясында құқықтық және демократиялық мемлекетті орнатып жатқанымызды көрсетіп отырмыз. Енді жалпы алып қарайтын болсақ, бұл қандай мәселелерді референдумға шығарады дейтінді алып қарайтын болсақ, әлбетте бұл кез келген мемлекет, парламент, президент жаңағы өзі бұны белгілейді, қандай мәселені аса маңызды деп табады деп. Сосын референдум дегеніміз бұл жаңағы нақты бір мәселеге қатысты сұрақтар болып тұр. Мәселен, 2022 жылы біз тағы референдум өткіздік, ол да бір ауқымды шара болды, себебі біз конституциямызға өзгерістер енгіздік, демократиялық жаңағы институттарды нығайтуға бағытталған шешімдер шығардық. Енді былай қарайтын болсақ, бүгінгі таңда өтіп жатқан референдум бұл жаңағы былай қарағанда мемлекетіміздің тарихында жалпы бұндай жаңа референдумдар өтіп жатқан мемлекеттердің тарихында мүмкін бірінші рет болып жатқан шығар. Осындай нақты бір мәселені халықпен талқылап, халықтың жаңағы пікіріне құлақ асу деген мен ойымша жаңағы алғашқы бір тәжірибе болып жатыр деп ойлаймын. Жалпы 90-шы жылдары бізде екі бірдей референдум өтті. Екеуі де 95-ші жылы. Ал одан кейін 2022 жылы өтті. Сонымен қатар енді биыл өтіп отыр. Төрт референдум. Соңғы жылдары екі бірдей референдум өтіп отыр. Алдағы уақытта бұл тенденция жалғасуы мүмкін деп ойлайсыз ба? Қалай болу мүмкін деп ойлайсыз сіздің болжамыңыз? Жалпы енді бұл біздің жаңағы стратегиялық бағыттарымыз қалай қарай бет алады дегенге байланысты деп ойлаймын. Егер күн тәртібінде маңызды мәселелер туындап жатса, егер оны тек референдум жағдайында ғана шешу керек болса, онда әлбетте референдум бұл жаңағы бір жағынан бұл өте қымбат инструмент, бірақ маңызды шешімдерде жаңағы толық халықтың пікіріне құлақ асу және толық бір келісімге келу үшін өте маңызды инструмент. Сол себепті бұның жаңағы шығындарынан гөрі пайдасы өте зор мынандай жаңа бір келісімге келу жөнінде. Ал енді жаңа өзіңіз айтып өттіңіз, 2022 жылы өткен референдум аясында бізде мысалы қазір петиция институты өте жаңағы жақсы орнығып жатыр. Қазір әуелі онлайн петициялар жаңағы халықтың өзінің пікірін білдіруге үлкен жақсы тиімді инструмент болып дамып келе жатыр. Сол себепті мүмкін кейбір кішігірім мәселелерді біз сол петициялар аясында шеше аламыз, а бірақ ауқымды үлкен барлық халықтың республиканың жаңағы шешімін пікірін талап ететін мәселелер аясында әлбетте референдумдар болуы мүмкін. Алдына қоғамның саяси белсенділігіне, жалпы азаматтық қоғамның қалыптасуына осындай науқандар қалай ықпал етеді деп ойлайсыз? Ақпалы мен ойымша орасан зор. Себебі бұл жаңағы саяси белсенділік бұл тікелей саяси мәдениетпен байланысты. Атақты жаңағы ғалымдар бар Американың. Алмунд пен Вербе деген ол кісілердің бір өте жаңағы кең танылған саяси мәдениет жөнінде бір еңбектері бар. Сол жерде ол кісілер саяси мәдениеттің үш деңгейін белгілейді. Ең бірінші ол жаңағы патриархалдық дейді, екіншісі ол табыну дейді, үшіншісі ол қатысу дейді. Патриархалдық мәдениетке тән қасиеттер ол, мәселен, халық саяси жаңағы оқиғаларға немқұрайлы қарайды. Ортақ бір саяси шешімдерге, мақсаттарға жаңағы қол жеткізуге деген бір талпыныс жоқ. Екінші бұл табыну мәдениеті дейді. Бұл жерде, мәселен, билік шығарған шешімдерге халық тыңдайды, оларды біледі, оларды талқылайды, бірақ қатыспайды шешім шығаруға. Және ең жоғарғы деңгейі бұл қатысу деңгейі. Бұл саяси мәдениеттің ең жоғарғы деңгейі. Енді Алмунд пен Вербе айтады, бұл үш мәдениеттің деңгейінің идеалды түрі жоқ дейді. Кез келген мемлекетте жаңағы бір ғана типі дамымайды, олар әрдайым үшеуі жаңағы бірлесіп қоғамда көрініс алады дейді. Сол себепті осындай референдумдар біздің қатысу мәдениетімізді, саяси мәдениеттің жоғарылауына әлбетте оң әсерін береді. Жақсы, көп рахмет. Әрине, пікіріңізді тағы да тыңдайтын, бірақ уақыт шектеулі болып тұр. Сізге осылай студиямызға келгеніңізге көп рахмет айтамыз. Рахмет.
Орталық референдум комиссиясында соңғы мәліметтер жарияланды. Сонымен дауыс беруге құқылы Қазақстан азаматтарының қанша пайызы өз таңдауын жасады. Бұл туралы толығырақ бізбен тікелей байланысқа шыққалы тұрған тілшіміз Нұрсұлтан Тілектес баяндайды. Нұрсұлтан, сен тікелей эфирдесің. Қандай мәліметтер бар? Кешарық Шерхан, республика бойынша дауыс беру аяқталды. Орталық референдум комиссиясының соңғы мәліметтеріне сай, барлық өңірді қос алғанда дауыс беруге құқылы азаматтардың 63,187% өз таңдауын жасады. Бұл дегеніміз 7,820,918 адам науқанға қатысты дегенді аңғартады. Дауыс беру көрсеткіші жағынан қызылордалықтар өте белсенді болды, сыр өңірінің тұрғындарының 82% таңдау жасаған. Ал соңғы орында Алматы қаласы, мегаполистің дауыс беруге құқылы азаматтарының 25% ғана дауыс беріпті. Енді дауыстарды санау жұмысы басталды. Ережеге сай дауыстарды санау уақыты 12 сағаттан аспау керек. Шерхан. Рахмет, Нұрсұлтан, ақпаратыңа. Қадірлі көрермен, әзірге айтарымыз осы. Ал ақпарат қызметі сағат 22:00-де тікелей эфирге қайта шығады.